Сәлеметсіздерме, мен Абай Мұрсахметов атындағы Көкшетау университетінің аға оқытушысы Жандаева Ұлмекен Жекепарына. Бүгінгі сабағымыз қазақ тілінің бірінші сабағы. Сабақтың тақырыбы зат есім. Зат есім дегеніміз заттың атын білдіреді. Кім кімдер, не нелер, кімім, нем деген сұрақтарға жауап береді. Зат есім тұлғасына қарай, құрамына қарай және мағынасына қарай үш түрге бөлінеді. Ең алдымен тұлғасына қарай. Тұлғасына қарай зат есімдер негізгі зат есім боп, және туынды зат есім боп екіге бөлінеді. Негізгі зат есім дегеніміз, яғни бөлшектенбейтін түбір зат есім. Мысалға, үй, қала. Ал туынды зат есім дегеніміз, ол жұрнақ арқылы жасалатын зат есімдер. Сөз тудырушы жұрнақтар арқылы жасалады. Сонымен қатар зат есім құрамына қарай дара зат есім және күрделі зат есім болып екіге бөлінеді. Дара зат есім дегеніміз, яғни ол бір ғана түбірден жасалады. Мысалға отан десек, немесе ер, немесе дос десек. Ал күрделі зат есім дегеніміз ол кемінде екі, немесе үш сөзден жасалады. Ол мысалға оған жатады қос сөздер, қысқарған сөздер, сөз тіркестері. Мысалы мұражай, ата ана, ата заң, баспа сөз. Енді келесі үшінші түрі мағынасына қарай. Мағынасына қарай зат есімде деректі зат есім және дерексіз зат есім болып бөлінеді. Деректі зат есім дегеніміз көзбен көрінетін заттардың атауы. Мысалға жүзік десек, сырға десек, мысалға кітап десек. Ал дерексіз зат есімдер дегеніміз оны ойменен білінетін ұғыммен құбылыс атауы. Мысалға атамгершілік, махаббат десек, абырой десек. Екінші сабағымыз сын есім. Сын есім дегеніміз заттың түрін, түсін, сапасын, салмағын, көлемін білдіріп, қандай, қай деген сұрақтарға жауап береді. Мысалға қандай әдемі, көркем, тамаша, жақсы, қызыл. Әрі қарай сын есім дегеніміз құрамына қарай, тұлғасына қарай, мағынасына қарай үшке бөлінеді. Құрамына қарай дара, күрделі болып екіге бөлінеді. Тұлғасына қарай негізгі және туынды болып бөлінеді. Мағынасына қарай сапалық және қатыстық болып бөлінеді. Яғни тұлғасына қарай ол негізгі және туынды болып бөлінеді. Негізгі сын есім дегеніміз түбір сын есімнен жасалады. Бір ғана сөзден, мысалы сары, қызыл десек. Ал туынды сын есім дегеніміз ол жұрнақ арқылы жасалады. Мысалға әл, әлсіз. Мысалға тұз, тұзды. Немесе оқымысты. Әрі қарай құрамына қарай дара сын есім және күрделі сын есім болып бөлінеді. Дара сын есім бір сөзден жасалады. Сары, қызыл десек. Ал күрделі сын есім екі сөзден жасалады. Мысалға қара торы, өте жақсы, тап таза. Ал үшінші түріне қарай, мағынасына қарай, яғни сапалық және қатыстық болып екіге бөлінеді. Сапалық сын есім дегеніміз, яғни олар сындық белгіні анықтайтын сын есімдер. Олар сұр, үлкен, әдемі. Ал қатыстық сын есім дегеніміз, бұлар туынды зат сын есім сияқты қосымша арқылы жасалады. Мысалы, бойшаң, өнерлі, тұзды, таулы, желді десек. Сапалық және қатыстық сын есімге тоқталатын болсақ, сын есімнен басқа сөз таптарынан жасалған туынды сын есімді қатыстық сын есім деп атаймыз. Ал сапалық сын есім дегеніміз заттың сын сипатын анықтайтын ол нақты төл сын есімдер. Яғни мысалға қызылдау, жақсы, үлкен десек. Әрі қарай, тағы да айтатынымыз сын есімнің шырай түрлері болады. Олар жай шырай, салыстырмалы шырай, күшейтпелі шырай және асырмалы шырай. Жай шырай дегеніміз, яғни ол қандай деген сұрақтарға жауап беріп, нақты төл сын есімдер. Олар ақ, әдемі, жақсы, ақылды. Екінші түрі салыстырмалы шырай. Салыстырмалы шырай деген өзінің аты айтқандай, яғни бір затты екінші затпен салыстырады. Мысалға, мына үйден үлкенірек. Яғни салыстырмалы шырай рақ рек, рақ рек, лау лиу, дау диу, тау тиу жұрнақтары арқылы жасалады. Мысалға, мына қыз, мына қыздан кішірек. Немесе, мына бала,
мына баладан ақылдырақ десек. Екін үшінші түрі күшейтпелі шырай. Күшейтпелі шырай дегеніміз ол күшейтпелі буын арқылы жасалады. Яғни, мысалға, үлкен десек. Яғни, бірінші буынға п жұрнағы жалғану арқылы жасалады. Мысалға, үлкен, үп, үлкен, әдемі, әп, әдемі, қара, қап, қара, жасыл, жап, жасыл. Яғни, бірінші буынға п жұрнағы жалғанады. Төртінші түрі асырмалы шырай. Асырмалы шырай, яғни күшейтпелі үстеу арқылы жасалады. Өте, тым, аса, нәғіз, нәқ, орасан деген сөздердің тіркесуі арқылы. Мысалға, аса үлкен, тым қиын, өте күшті, өте әдемі, тіптен жақсы, орасан зор. Санесі. Заттың санын, ретін, білдіретін сөз табы сан есім деп аталады. Сан есім дегеніміз қанша, неше деген сұрақтарға жауап береді. Сан есім басқа сөз таптары сияқты құрамына қарай дара және күрделі болып екіге бөлінеді. Дара сан есім бір сөзден жасалады. Күрделі сан есім екі сөзден жасалады. Мысалы, дара сан есімдер бір санынан он санына дейін, бір, екі, үш, мың, миллион дейін. Яғни, бір сөзден ғана жасалады. Ал күрделі сан есімдер, олар бірнеше сөзден жасалуы мүмкін. Мысалға, 11, 15, 1972 десек. Бұл күрделіге жатады. Сан есім тұлғасына қарай негізгі және туынды болып білінеді. Мысалға негізгілер 1, 2, 50 десе, туынды десе, мысалға 1, 10-дай, немесе 1-ші. Келесі, сан есімнің түрлері. Сан есім жалпы есептік сан есім болып, реттік сан есім және жинақтық, топтау, болжалдық, бөлшектік деп бірнеше түрге бөлінеді. Жеке-жеке тоқталатын болсақ, есептік сан есім дегеніміз ол қанша неше деген сұраққа жауап береді. Мысалға, 1, 2, 3. Ешқандай қосымшасыз сан есімдер, есептік сан есімдер деп аталады. Екіншісі, реттік сан есім. Реттік сан есім дегеніміз санның ретін білдіріп, нешінші деген сұраққа жауап береді. Және ынши, інші, мыши, ниши деген жұрнақтар арқылы жасалады. Мысалы, бірінші, нешінші, бірінші, нешінші, үшінші. Келесі, жинақтық сан есім. Жинақтық сан есім дегеніміз нешеу деген сұраққа жауап беріп, ау, еу жұрнақтары арқылы жасалады. Қазақ тілінде ау, еу жұрнақтары тек қана жеті санына дейін жалғанады. Мысалы, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу. Келесі, топтау. Топтау, олар дан, ден, нан, нен деген сұрақта жұрнақтар арқылы жасалып, нешеден деген сұраққа жауап береді. Мысалға, бірден, он бестен. Келесі түрі, болжалдық сан есім. Болжалдық сан есім нақты санды айтпайды, тек болжалдап айталы. Мысалға, үш, үштей, төрт-төрттен, ондаған, яғни даған деген, таған деген, лайлей, дайдей, тайдей жұрнақтары арқылы жасалады. Және соңғы түрі бөлшектік сан есім. Бөлшектік сан есім деген, яғни бөлшекті білдіреді. Мысалға көбінісі жарым деген сөз арқылы жасалады. Мысалға бір жарым, немесе бір бүтін жүзден 14, немесе екіден бір. Төртінші тақырып есімдік. Есімдік есім сөздерден зат есім, сан есім, сан есімнің орнына қолданылып, соларды нұсқап, меңзеп, сілтеп көрсетеді. Яғни есімдіктерді басқаша орынбасар сөздер деп те айтуға болады. Есімдіктер мағынасына қарай жеті түрге бөлінеді. Олар жіктеу есімдігі, сілтеу есімдігі, сұрау есімдігі, өздік есімдігі, жалпылау есімдігі, болымсыздық есімдік және белгісіздік есімдік. Егер де осы есімдіктердің
түрлеріне жеке-жеке тоқталатын болса, бірінші жүктеу есімдігі. Жүктеу есімдігі заттық ұғым мен байланысты қолданылады. Олар мен, сен, сіз, біз, сендер, сіздер, олар. Яғни жүктеу есімдіктердің үш жағы болады, жекеше көпше түрлері қолданылады. Мысалға, олар жүктеу есімдіктері септеледі. Мысалға, мен, менің, менімен, маған. Сол сияқты басқа да жүктеу есімдіктері септеледі, көптеледі, жүктеледі. Екінші түрі – сілтеу есімдігі. Өзінің аты айтып тұрғандай сілтеу, яғни бір нәрсені көрсету. Ол яғни ол нұсқау, мексеу, көрсету мағыналарын білдіреді. Оларға мынандай сілтеу есімдіктері жатады. Бұл, осы, анау, мына, әне, міне, мынау. Үшінші түрі – сұрау есімдігі. Сұрау есімдігі жауап алу мақсатымен қойылған. Барлық қазақ тіліндегі барлық сұрақтар, яғни сұрау есімдігіне жатады. Келесі түрі – өздік есімдігі. Өздік есімдігі өз деген бір ғана сөзден болады. Бір ғана өз деген сөзден болады. Өз есімдігі түрленеді, тәуелденеді, жүктеледі, септеледі. Және көптеледі. Мысалға, тәуелденген түрі – өзің, көптелген түрі – өздерің, септелген түрі – өзімнің. Келесі түрі жалпылау есімдігі. Жалпылау есімдігіне жалпылау, жинақтау сөздері жатады. Мысалға, бәрі, барлық, барша, бүкіл, күллі, бүтін, түгел, және тегіс. Мысалға, жиналысқа барлық адамдар жиналды десек, бұл жердегі жалпылау есімдігі барлығы. Немесе, барша адамдар десек, барша сөзі бұл да жалпылау есімдігіне жатады. Келесі түрі – болымсыздық есімдік. Болымсыздық есімдігі еш сөзінен жасалады. Мысалға, ештеңе, ештеме, ешбір, ешқашан, ешқандай, ешқайдан десек. Яғни бұл болымсыздық мағынаны білдіретін сөздер. Жетінші түрі – белгісіздік есімдігі. Белгісіздік есімдігі затты сындық белгіні сан мөлшерді жорамалдап, тұспалдап көрсететін сөздер. Оған мынандай сөздер жатады. Біреу, кейбіреу, кейбір, әрбір, қайбіреу, бірдеме, біраз, бірнеше. Әлде, әлде кім, әлде неше, әлде қалай деген де сөздер жатады. Есімдіктер, яғни есім сөздердің орнына жүретін сөз табы болғандықтан, олар көптеледі де, жіктеледі, тәуелденеді және септеліп те қолданылады. Мысалға, мен сөзін септейтін болсақ, атау септігінде мен, әлік септігі менің, барыс септігі кімге маған, табыс септігі кімді мені, жатыс септігі кімде менен, шығыс септігі кімнен менімен, және көмектес септігі кіммен менімен. Яғни, тек қана жіктеу есімдігі емес, сонымен қатар басқа да есімдік түрлері септеледі, септеліп, көптеледі және тәуелденеді.